Жыл басынан бері шамамен 4000 адам еңбекпен қамту орталығының көмегіне жүгінген. Бүгінде тең жартысы екі қолға бір күрек тапты. Көпшілігі әлеуметтік қызмет түрімен қамтылған. Жеңілдетілген несие алып, кәсіп ашқандар да бар. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жол құрылысына дәнекерлеуші сылақшыларға жетекен. Қалада құрылысшы, медицина қызметкерлері, инженерлер, жүргізушілер мен тігіншілерге сұраныс жоғары. Бүгінде 860 бос жұмыс орны бар. Соған қарамастан 652 адам жұмыссыздар қатарында тұр. Ал еңбекпен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің мамандары тұрғындардың кеңсе жұмыстарына тұруға ниет білдіретіндерін айтады. Біздер уақытша жұмыс орындары жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының бірінші бағыты бойынша, нұрлы жол бағдарламасы бойынша жұмыстарды ұсына аламыз. Олардың жалақысы мамандыққа қарай 50 000-нан 120 000-ға шейін болып табылады. Әзірге біздер жұмысшы мамандық бойынша азаматтарды жолдау мүмкін болмай тұр, өйткені жұмыссыздар бізде ондай жұмысқа баруға келісім бермейді.